Бірден бір мемлекеттік құқықи саясатты жүргізу, дөрекілік жұмыстарына мұқастыру һәм нәтижелігін арттыру, нысандар һәм басқа да құжаттардың орындалуы бойынша мемлекеттік һәм қожалық басқару, жергілікті хакімият ұйымдары шөлкемердің жұмыстарын мұқастыру һәм методикалық басшылықты әмілге асыру, олардың аймақтық бөлімдерінің жұмыстарында құқықты қолдау әмілиятын ізбес һәм бірдей тәмилеу бойынша ләжләрді орындау әділдік ұйымдарының тикарғы вазипасы. Қарақалпақстан Республикасы Әділдік министрлігі тарапынан 2021 жыл дауамында Ленген жұмысларының жұмағына бағышланып, баспасөз конференциясы болып өтті. 2021 жылдың өзінде Қарақалпақстан Республикасы Әділдік министрлігінің қала һәм райондық бөлімдеріне инсан құқықтарын қорғау тарауы бойынша 4692 мұражат келіп түскен болса, судларға 9 миллиард 363 миллион дауа арзалар кіргізіліп, бұқаралардың құқықтары тікленген. Осы һәм басқа да мағлұматлар бойынша баспасөз конференциясында қала хабар құралдары уәкілдері кеңірек мағлұматтарға ие болды. Президентлерімізді жергілікті бюджеттің арттырылған қысымы есебінен төлеп берілсін деп. Қарасақ неке 1300-ден зият МПЖ-ның ақсақалдары, аялғыз алмашығы жаңа мәслихатшылар, ұлма соларның қызметкерлеріне дерлік 7 миллиард сомлық үстеме пұл төленбей қалған да. Әне сол бойынша неке қазір айырым райондарға тағдымнамалар кірттік, айырым райондарда мінекей есабатын бермегендерді мінекей сотқа дауаға кірттік, қазір ғана сот процестері дауам етіп тұрды. Дерлік неге 6 миллиард 997 миллион сомлық мәселен сол үстемелердің төленбей қалған халатлары анықланды. Сондай-ақ Өзбекстан Республикасы президентінің парман қарар билік һәм тапсырмаларының орындалуын мәнзілі һәм тематикалық үйренулер нәтижесінде 900-ден зият нызам бұзылуы жағдайы анықланып, кемшіліктерді сапластыру бойынша 23 ұсыныс кіргізілген. Өзбекстан Республикасы президентінің қабілетті жастарды анықлау һәм жоғары маман кадрларды даярлаудың үзіліксіз системасын шөлкемлестіру ләжләре хақындағы қарарында белгіленген үстеме пұллардың төленуі үйренілгенде оқушылары тикарға олимпиадалардың республикалық бас шында жеңімпаз болып, бүгінгі күні білімлендіру мекемелерінде істеп отырған педагоглардың 100% үстеме пұлдары төленбегенлігі анықланған. Бұл бойынша Халық білімлендіру министрлігіне кіргізілген ұсыныс тикарында 15 мұғалімнің 472 миллион сом мөлшерінде үстеме пұлдары төлеп берілді. Мен соны айрықша айтып отыруым мүмкін, мен биыл әділдік министрлігі системасында бізде үлкен бір институт пайда болды, әділдік бөлімдері деген. 2018 жылы 13 апрельде президентіміздің 24-15 санын парманы һәм 36-66 санын қаратал партикарында Хәмме район қалакесінде әділдік бөлімі шөкіместірілді. Әділдік бөлімдерінің бүгінгі күні 7 функциясы болып, бұл жерде әрбір аймақта сол нызамдылықты әмілеу, пұқаралардың нызамдылық құқы һәм еркіліктерін қорғау, сонымен қатарда құқықты қолдау әмілияты тарауында бірден бір әмілияты енгізу мақсатында һәм сол аймақта бар болған нызамшылықтағы системалы нызамдық жағдайларын халатын анықтау һәм норма дөрекілігі іскерлік бойынша тиісті ләжәрді әмілге асыру. Сонымен қатарда халықтың құқы сауатсыздығын жоқ қылуға айрықша әтібар қарату белгіленген. Міне атап өтетін болсақ, бұл бағдарда өткен 4 жыл дауында барлық сол район қала әділдік бөлімінде 18-ні шамалас халықтың мұражайлар келіп түскен. Сонымен қатарда бұл жерде ұсыныстар кірту жолыменен, демек 4000-ға шамалас ұсыныстар кіртілген, пұқаралардың мәпін көзделген қалды һәм 46 миллиардтан артық болған сом пұлдары өндірілуі тәмінленген. Сонымен қатар мен жоғарыда айтып өткеніміздей, халықтың құқы сауатын асыру мақсатында сол әділдік бөлімдері тарапынан район қала кесімінде сол 4 жыл дауамында 60 мыңға шамалас үгіт-насихат жұмыстары әмілге асырылған. Өткен жылдар дауамында бірқатар пәрман һәм қарарлардың қабыл етілуі һәм олардың орындалуын қадағалауда тарау қызметкерлері барлық министрлік басқарма һәм шөркемдердің жұмыстарыменен бірге олардың нәтижелерін әсіресе әрбір пұқараның минеті сақларын өз уақытында төленуі үстеме ақыларының төленуі сондай ақ нызам бұзушылыққа қарсы сеніп атқан ләжләрдің нәтижелігін арттыруда әсіресе қалаба қабар құралары уәкілдеріменен тығыз бірге істесіп отырғандығы өзінің нәтижесін береді деп ойлаймын. Конференция дауамында ғалаба хабар құралары өкілдері берілген мағлұматлар бойынша өздерін қызықтырған сұрауларына жауаплар алды һәм пікір ұсынысларын білдірді. Ашық айдын ісленген жұмысларды талдау, рауыжланудың жекарға негізі екелігі конференция дауамында өз көрінісін тапты.